Қызылжар ауданының орталығы Бескөл кентінде қам көңіл балаларға арналған жаңа жылдық таңертеңгілік өтті. Оны аудандық әкімдік пен Мол сервис жауапкершілігі шектеулі серіктестігі бірлестіріп ұйымдастырды. Қайырымдылық шараға барлығы 50-ге жуық балғын қатысты. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Қайырымдылық шарасына барлығы 50-ден астам қам көңіл балғын мен олардың ата-аналары қатысты. Аудандық әкімдік жылда жаңа жыл мерекесі қарсағында бұл балаларды қамқорлықтан тыс қалдырмай, тарту тарағыларын жасауды дәстүрге айналдырған. Бүгінгі мерекелік шырша соның бірден бір дәлел екені сөзсіз. Қызылжар ауданы бойынша 300-ге жуық мүмкіндігі шектеулі бала бар. Бүгін міне солардың бір бөлігін жинап мерекелік шара ұйымдастырып жатырмыз. Мына балақайлардың барлығы өз үйлерінде білім алады. Сондықтан оларға қуаныш сыйлау игі іс деп айтуға болады. Жалпы бүгінгі шыршаның өтуіне мұрындық болып отырған аудан әкімшілігіне және Мол сервис серіктестігіне ризашылығымды білдіремін. Шара барысында балалардың назарына ертегілік қойылымдар ұсынылды. Одан балғындар үлкен әсер алды. Тіпті мүмкіндігі шектеулі жандар Аяз ата және Ақшақармен бірге шыршаны айнала әнге салды. Бақыт Мәшкеева жаңа жылдық шыршаға кішкентай қызын ертегілген. Осындай мерекелік көңіл күй сыйлап жатқан ұйымдастырушыларға азаматша ризашылығын білдірді. Рахмат, осындай балаларды шеттетпей, әкімшілікке алғысымыз шексіз. Со жаңа жылымыз қайырлы болсын бәрімізге. Жылдан жылға жаңа жылға жете берейік. Балаларымыз бақытты болсын, ауырмасын. Жақсылық болсын. Осында шыршан бола берсін жылда. Ұйымдастырылған шараға кембағал балалар белсене қатысты. Тіпті өз өнерлерін көрсетіп, жаңа жылға жаттаған өлеңдерін көпшілікке ұсынды. Қош келдіңіз жаңа жыл сыйлым сізге әнмен жыр. Еліміз тәйтей басқалы айтатын бізде көп қойсын. Біз ведь там бывает, что только раз в году. На елке зажигает прекрасную звезду. Мерекелік бағдарламадан соң балаларға дастархан жайылып ас берілді. Самат Қайырденұлы, Жұлдызбек Ермұқанов, муниципалдық телеарна.